Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жариашы мен Алия Шермағанбет. Франция республикасына мемлекеттік сапармен келген Қасым Жомарт Тоқаевты салтанатты түрде қарсы алу рәсімі өтті. Мемлекет басшысын әскери оркестрдің сүйемелдеуімен президент Эммануэль Макрон қарсы алды. Сондай-ақ Қазақстан мен Францияның мемлекеттік әнұрандары шырқалды. Содан соң президенттер республикалық гвардия, әуе ғарыш, құрылық және теңіз әскерлерінен жасақталған құрмет қарауылының алдынан жүріп өтті. Бұдан кейін мемлекеттер басшылары құрмет қарауылының салтанатты шеруін тамашалады. Қасым Жомарт Тоқаев пен Эммануэль Макрон бір-біріне ресми делегация мүшелерін және құрметті қонақтарды таныстырды. Парижде Қасым Жомарт Тоқаевтың Францияға мемлекеттік сапарының аясында Астанада халықаралық мектеп ашу туралы келісім шартқа қол қойылды. Жаңа оқу орнының құрылысына қаржыны Freedom Holding Corp береді. Ал осы холдингтің корпоративті қор арқылы мектеп түлектері Францияның жоғары оқу орындарына түсе алады. Тиісті келісімге Freedom Holding Corp бас атқарушы директоры Тимур Турлов және шетелдегі француз білім агенттігі директорының орынбасары Жан-Поль Нигрель қол қойған. Меценат білім ордасын қазір әлем бойынша 600-ден астам оқу орнына иелік ететін француз агенттігімен бірлесіп басқармақ. Қазақстан мен Франция президенттері алдыңғы сапарларының нәтижесі бойынша Астана мен Алматыда екі француз мектебін ашу туралы идеяны қолдап, білім саласындағы ынтымақтастыққа басым берген болатын. Елдеріміздің, халықтарымыздың арасындағы достық аясында Қазақстан француз білімін шетелде дамытуға айрықша үлес қосып отыр. Екі жақты маңызды істерге біз де өз тарапымыздан қолдау көрсетеміз. Мектепті жобалау және салу жұмысына қызу дайындық жасап жатырмыз. Оқу орнын жақын жылдары ашамыз. Қазақстандық оқушылар сапалы еуропалық білім алады деп үміттенемін. Адам капиталы қазір біздің еліміз үшін ең басты және ең маңызды құндылық. Это, конечно же, заложит основы для әрине бұл қазақстандық стандарттарды ескере отырып, француз тілінде сапалы білім алуға негіз болады. Қазақстан жастары әрі қарай Францияда оқып, алған білімімен Қазақстанда жұмыс істейді. Қазір елімізде Франциямен бірлескен 200 компания бар. Мемлекет басшысының бұл сапары біздің елге несімен тиімді деген сұрақ туындайтыны сөзсіз. Олай болса, осы тақырыпта жан-жақты айтылатын пікірлерді ортаға салмақшымыз. Бізбен тікелей қосылымға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті халықаралық қатынастар және әлемдік экономика факультетінің доценті, PhD докторы Жекенов Думан Мырзаны шақырып отырмыз. Егер қазір бізбен тікелей байланысқа қосылса, біраз туындаған сұрақтарға жауап алсақ деген үміттеміз. Техникалық ақауларға байланысты дәл қазір біздің спикер тікелей қосылымға шыға алмай отыр. Олай болса, бұл тақырыпқа қайта ораламыз, ал жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Шанхайдағы China International Import Expo 7-ші Қытай халықаралық көрмесінде Қазақстанның жаңа дәуір ортақ болашақ атты ұлттық павильон таныстырылды. Шараға қатысушылар Қазақстанның ет, сүт, май, бал сияқты табиғи өнімдеріне қызығушылық танытып, көрменің алғашқы сағаттарында ғана 22 мың долларға жуық сомаға қазақстандық тауар сатылды. Халықаралық көрменің салтанатты ашылу рәсіміне Қазақстан Республикасының премьер-министрі Олжас Бектенов және Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңсесі премьері Ли Цзян қатысты. Еліміздің ұлттық павильонында электрондық және қаржылық саладағы табысты жобаларда таныстырылып, отандық әзірлеушілердің стартаптары көрсетілді. Олжас Бектенов өз сөзінде озық технологияларды енгізуде мемлекеттер арасындағы өзара іс-қимылды нығайтудың маңыздылығын атап өтті. Қытайдағы халықаралық импорт көрмесінде 20-ден астам қазақстандық компания өз өнімдерін ұсынды. Оның ішінде жеңіл өнеркәсіп пен ауыл шаруашылығы өндірушілерінің тауарлары бар. Сондай-ақ келушілердің назарына жаңа технологиялық жобалар ұсынылды. Сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиевтің айтуынша, бұл көрме отандық өндірушілердің қытайлық серіктестермен ынтымақтастықты нығайта алатын бірегей алаң. Оған жыл сайын 300 мыңға жуық сатып алушы келеді. Бұған қоса павильонда қазақстандық IT мамандардың стартаптары көрсетілді.
Қазақстандық тауарлардың халықаралық нарыққа шығуына тамаша мүмкіндік. Айта кететін тағы бар маңызды мәселе, алғаш рет қазақстандық өнімдерді TikTok арқылы онлайн саудаға шығарып жатырмыз. Алғашқы рет. Тек стендке келушілерге ғана емес, сондай-ақ бүкіл әлем бойынша TikTok интернет арқылы онлайн сатып алуға мүмкіншілік көрсетіп жатырмыз. Көрмеде TikTok платформасы арқылы стриминг іске қосылды. Алғашқы сағаттардың өзінде онлайн режимдегі сауда қызды. 22 000 долларға жуық сомаға қазақстандық тауар сатылды. Қазақстандық алған биометрия қызметі шетел нарығына шығады. Отандық биометрия қызметі Шанхайдағы 7-ші Қытай халықаралық импорт көрмесінде таныстырылды. Бірегей жоба авторлары қытайлық кәсіпкерлер және басқа елдердің серіктестерімен жаңа байланыс орнатуға ниетті. Алақан арқылы қауіпсіз әрі ыңғайлы төлемдер жасауға болады. Яғни алақан тамырларының сурет арқылы жеке тұлғаны сәйкестендіру саласында пайдаланатын инновациялық биометриялық жүйе. Технология карталарды қолма-қол ақшаны немесе мобильді құрылғыларды алмастыра алады. Бұл экожүйе қазірдің өзінде елдегі 300-ге жуық мектепте қолданылып келеді. Қазіргі таңда бұл технологияны мектептерде пайдаланады. Бала мектепке кірген кезде алақанмен кіреді, өзінің тамағын алақанмен сатып ала береді. Одан қарай шкафчиктерін ашып, сол бір алақанмен әрдайым сервистің бәрін, мектептегі сервистің бәрін пайдаланады. Қазіргі таңда алақан компаниясы Қазақстанда ғана емес, араб елдерінде төлем технологияларымен қазір шығып жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев президент Эммануэль Макронның шақыруымен Франция Республикасының мемлекеттік сапарымен барған болатын. Мемлекет басшысының бұл сапары біздің елге несімен тиімді деген сұрақ туындайтыны сөзсіз. Олай болса, осы тақырыптағы жан жақты айтылатын пікірлерді ортаға салмақшымыз. Біз өзіміздің спикермен тағы да бір рет байланысып көрдік. Міне өзде шықты. Бізбен дәл қазір тікелей қосылымға Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті халықаралық қатынастар және әлемдік экономика факультетінің доценті, PhD докторы Жекенов Думан мырзаны шығарып отырмыз. Думан мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Енді президенттің Францияға сапарының негізгі мақсаты бірден бір елдің қам екені белгілі әрине. Енді осы сапар аясында екі ел арасында қай салаларда ынтымақтастық күшейеді деп ойлайсыз? Біріншіден бұл біздің ел президентіміздің Францияға сапары, ол Макронның Қазақстанға келген сапарының логикалық жалғасы деп айтсақ болады. Сол сапардың арқасында қазіргі уақытта біздің президентіміз екі мемлекеттің ортасындағы жаңа ынтымақтастықтарға қадам басып отыр. Біріншіден біз бірден түсіну керекпіз, Франция Республикасы ол Еуропалық одақтың белді мүшесі. Еуропалық одақты оның жүрегі Германия мен Франция деп білсек, бұл жасалған сапар тек қана Францияға сапар емес, бұл жасалған сапар Франция арқылы Еуропалық мемлекеттердің, Еуропалық одақтың мүше мемлекеттердің бәріне де екі жақты және көп жақты дипломатиялық қарым-қатынастардың әсері болады деп есептесек болады. Ал Франция тарапынан келетін болсақ, әрине түсінікті, Макрон мырза Қазақстанға келгенде де және Қазақстан тарапы Францияға барған кезде де ең үлкен талқыланатын мәселелердің біріншісі ол энергетикалық ресурстарға, соның жаңа нарықтарына байланысты болмақ. Франция үшін қызық нәрсе, осыған дейін энергетикалық ресурстарды, оның ішінде уранды ол Орталық Африка мемлекеттерінен алуға тырысқан. Белгілі бір геосаяси оқиғаларға байланысты қазіргі уақытта ол жерлерден уран шикізат өнімдерін ала алмайтын болғандықтан, одан кейінгі уранға бай, әрине уран бойынша Қазақстан ең бірінші табиғи байлыққа бірінші орында тұратын мемлекет, бірақ Франция үшін Орталық Африкадан кейін екінші алуға өте ыңғайлы мемлекет ол Қазақстан Республикасы болып есептелінеді. Және осы уранға байланысты екінші проект бар, бәріміз соңғы кезде қатты талқылаған, ол Қазақстан Республикасында атом электр станциясы салынған жағдайда қандай компаниялар салуы мүмкін деген сұрақта талқылануы мүмкін. Себебі әлі күнге дейін
4 мемлекеттің бұл жобаға қатысу мүмкін екендігі айтылады. Франция, Оңтүстік Корея, Қытай және Ресей Федерациясы. Соның ішінде Францияның ADF деген компаниясы бар. Атом энергетика саласында дүниежүзде озық жетекші компания бірі болып есептеледі. Олар тек қана уранды Қазақстаннан шикізат ретінде алып қана емес, мүмкін болған жағдайда, мүмкін консорциум форматында Қазақстанда салынатын атом электр станциясына да өз жобаларымен кіргілер келеді. Яғни енді Қазақстан мен Франция арасындағы экономикалық серіктестікті дамытуға бағытталған мүмкіндіктер көбейеді дейсіз ғой, иә? Иә, осы жерде де бірнеше нақты ақпараттарды айта кетсек болады. Қазақстан соңғы жылдардағы әлемде қанша дағдарыс болып жатқанына қарамастан, жаңағы біздің экономикалық және жаңағындай ірі алпауыт көршіміздің бірі Ресей Федерациясының экономикалық санкцияға түсіп жатқанына қарамастан, біздің енді экономикаларымыз бір-бірімен тығыз байланыста ғой. Соған қарамастан Қазақстан экономикасы өте жоғары қарқында дамуларды көрсетті. Соның ішінде Қазақстанға келетін инвестициялық салымдар көбейе бастаған. Мәселен айтатын болсақ, Еуропаның ішінде Қазақстанға 6 мемлекет жетекші инвестиция салады. Соның ішінде Бельгия бар, Великобритания бар, Германия бар, Нидерланды бар, Франция бар дегенде. Солардың жетекшісі ол арасындағы шоқтығы биік мемлекет инвестиция салуда ол Франция. Және мен тағы да бір рет қайталап айтам, Франция сапары ол тек қана Франциямен ғана қарым-қатынас деп қарастыруға болмайды. Себебі француз республикасы ол Еуропалық одақтың жүрегі, Германиямен теңдей баланс сақтаушы мемлекет. Яғни осының алдында келген Олив Шолц мырзаның да сапары, немесе Эмманюэль Макронның да сапары, және біздің президентіміздің де сол жаққа сапары бәрі бір-бірінің логикалық жалғасы деп айтсақ болады. Енді Дума мырза, бір сөзбен айтыңызшы, Франциямен серіктестік біздің ел үшін қандай стратегиялық маңызға ие? Біз стратегиялық маңызы өте жоғары. Біз шыны керек қазіргі уақытта мынау геосаяси өзгерістер өтіп жатқан уақытта, Ресей мен Украинаның ортасында болып жатқан қақтығыста, әлемде шығыс пен батыстың ортасында тауар айналым мәселесінде солтүстік коридор деп айтамын, солтүстік экономикалық дәлізде тығырықтарға тірелді. Қазақстанның көп сауда жолдары, әсіресе Қытайдан келіп Еуропаға Қазақстан арқылы өтетін тауарлардың бәрі солтүстік дәліз арқылы өтетін еді. Ендігі күні ол дәлізде біршама кедергілер болғандықтан, қазір сол транспорттық дәліздерді диверсификациялау мәселесімен өте қатты айналысудамыз. Оңтүстік дәліз, орта дәліз, транскаспий дәліз ретінде. Сол дәліздердің бәрін диверсификациялау барысында Қазақстан үшін және Орталық Азия мемлекеттері үшін міндетті түрде инвесторлар керек болады бәрібір. Және күштердің тепе-теңдігі де бізге аса маңызды. Біз әрине инвесторларды Қытайдың тарапынан, немесе жаңағы азиялық мемлекеттердің тарапынан, немесе басқа мемлекеттердің тарапынан таба алуымыз мүмкін, бірақ кейде ол Орталық Азиядан және Қазақстанда ол ойыншылардың салмағы басым болып кетіп жатады. Сондықтан стратегиялық тұрғыдан біз Франция сияқты экономикалық әлеуеті жоғары қуатты мемлекетпен өзіміздің транспорттық дәліздерді диверсификациялау мәселесінде байланыс орнатқанымыз аса маңызды болады. Иә, тағы бір сұрақ, мынаға өзіңіз айтпақшы, халықаралық аренадан туындап отыр, иә, бұл тек бір Франция мен арадағы ынтымақтастық емес, ол бүткіл Еуропа бойынша, иә. Енді бұл сапардың Қазақстанның халықаралық аренадағы беделіне қандай әсері болады? Иә, Қазақстан жалпы халықаралық сыртқы саясат саласында, халықаралық қатынастарда, халықаралық аренада бейбіт сүйгіш, бейбітшілікті қолдаушы ретінде танылған осындай мемлекет ретімізді бізді бұрыннан бері біледі. Естеріңізде болса, осындай үлкен-үлкен оқиғалар, халықаралық қақтығыстар болған жағдайдың әр қайсысында Қазақстан ара ағайындық қызмет атқаруы арқылы екі мемлекеттердің арасын реттеуге, немесе халықаралық проблемаларды шешуге өзінің бар күшін салуға тырысты. Қазірдің өзінде халықаралық аренада, әсіресе мынау Ресей мен Украинаның ортасында болып жатқан соғыс қақтығыстар кезінде, Қазақстан сияқты шығыс пен батыстың ортасында көпір бола алатын, немесе қақтығыстарды диалог арқылы реттеп беруге көпір бола алатын мемлекеттер өте аз. Сол тұрғыдан алғанда Қазақстанның сыртқы имиджіне, халықаралық қатынастардағы өзінің қадамдарына қазіргі Қазақстанның Франция сапары және Франция арқылы бүткіл Еуропалық одақ пен стратегиялық әріптестік деңгейіне жаңа қадамдарға қол жеткізуі
бұл Қазақстанның халықаралық қатынастардағы бейбіт сүйгіш, кез келген қақтығыстарды тек қана диалогпен шешуге ұмтылатын прагмат мемлекет ретінде таныстырады деп ойлаймын. Тамаша. Дума Мырза, я әрбір сұраған сұрағыма жіктеп, жіліктеп жауабыңызды ашып толыққанда айтып бердіңіз. Сізге көп рахмет. Өзіңізді тағы бір бізді көріп отырған көрерменге таныстыра өтейін. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті халықаралық қатынастар және әлемдік экономика факультетінің доценті, PhD докторы Жекенов Дума Мырза болатын. Сізге көп рахмет. Аман болыңыз. Сау болыңыздар. Біз жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ақтауда қатты жел тұрып, автобус аялдамасын құлатты. Салдарынан екі адам мертікті. Бірі 22 жастағы әйел, бірнеше қабырғасы сынған науқас хирургия бөлімшесіне жатқызылды. Қазір жағдайы орташа ауыр, ал 48 жастағы ер адамның сол қолына зақым келген. Алғашқы медициналық көмек көрсетілген соң ол үйіне жіберілді. Дәрігерлер тағы бір ер адамның әскери бөлімнен келіп түскенін хабарлады. 36 жастағы жігіттің денесіне ғимарат шатырының сынығы тиген, ақ халаттылар оның өміріне қауіп төнбегенін айтады. Оң жақ қабырғаларын бірнеше сынуы, салыстырмалы тұрақты деп айтуы. Қабырға сынғаннан ауа өппемен плеура қолысында ауа жиналып болған, сол ауа шығару мақсатында белау дренажы қойылады. Айта кетсек, Маңғыстау облысында күндіз 12-лер шамасында дауыл тұрып, тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандардың қасбетін ұшырды. Қазгидромет филиалының мәліметінше, құбылмалы ауа райы алдағы 3 тәулікке дейін сақталуы ықтимал. Прогноз оправдался. Бүгін өңірде қолайсыз ауа райы болуы мүмкін екендігі тұрғындарға ескертілді. Қазір кей жерлерде желдің жылдамдығы секундына 24 метрге тең. Алдағы тәулікте күшті желмен жаңбыр тұрып, түнде жолдарда мұз қатуы мүмкін. Сондай-ақ қарарлас жаңбыр жауы ықтимал. Оралда алғашқы қар жауды. Ауа райын болжаушылар алдын ала ескерткенімен көп адам табиғаттың бұлайша құбылуына дайын болмай шықты. Таң атысымен қалада 3 жол көлік оқиғасы тіркелді. Сол себепті коммуналдық кәсіпорындар күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. Жолдардың тазалығына жауапты коммуналдық кәсіпорын өкілі Арген Ғобашевтың айтуынша, қар тазалау жұмыстарына 135 техника мен 300 адам жұмылдырылған. Все колонны вышли. Қаладағы жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында барлық техникамыз көшеге шығарылды. Орталықтағы даңғылдар күрелген соң, олар өзге көшелермен жеке секторда жұмысын жалғастырады. Жолға шашуға арналған 300 мың тоннадай тұз араласқан құмымыз да әзір тұр. Алматы қаласы мен облысының аумағында бүгін сағат 10:00-де жер сілкінісі болды. Сейсмикалық станциялар жүйесінің мәліметінше зілзала күші Талғар мен Естік қаласында 4 балға дейін жетті. Алматы қаласы мен Түргенде және Іле ауданының орталығы Өтеген Батыргентінде 3 балдық дүмбу сезілді. Еліміздің төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше құрбан болғандар мен бүлінген ғимараттар жоқ. Дегенмен қауіпсіздік талаптарын сақтау мақсатында Еңбекші Қазақ, Талғар, Іле аудандарындағы мектеп оқушыларын сыртқа шығаруға тура келді. Жарты сағаттық үзілістен соң білім ошақтарындағы оқу үдерісі қайта жалғасты. Қазір облыс аумағындағы мемлекеттік мекемелердің барлығы штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Жер сілкінісі Талғар қаласының тұрғындарына қатты сезілген. Айтуларынша дүмпу әп сәтте өте шыққан. Түсіру тобымыз Талғарға жеткенше, біз тұрғындармен телефон арқылы сөйлесіп үлгерген едік. Пікірлерін назарларыңызға ұсынамыз. Бізде Талғарда жаңа сағат 10-да жер сілкінісі болды. Мен қазпочтада тұрған письма жіберейін деп. Аяқ асты шатыр шұтыр етіп кетті, есім шығып кетті, орнымнан тұра шығуға асықтым. Енді сақырлап кетті ғой, бәрі страшно болды шы. Қазір енді мектептегі оқушыларды түске дейін кісімен таратып жатыр екен. Екінші ауысым түстен кейін оқитындарды әлі шешілмей тұр. Тіпті онлайн бола ма жоқ. Мектепке барып оқи ма, бірақ енді мектепке барып оқитын болса қорқынышты ғой, қайталаса.
Төтенше жағдайлар министрлігінің мамандары жерасты дүмпуі кезінде қарапайым қағидаларды еске салды. Олар алдымен апатты жағдайда үрейленбей, тыныштық сақтау қажеттігін айтады. Сондай-ақ лифтке мінбеу керек, баспалдаққа шықпау керек. Жиһаз бен терезеден ары тұрыңыз. Бірден жасырынатын жерді анықтау маңызды. Жер сілкінісі басылғанда ғимараттан шығыңыз. Бірақ шығар алдында су, газ және электр қуатын мүмкіндігінше өшіруге тырысыңыз. Қарт адамдар мен балаларға және мүмкіндігі шектеулі азаматтарға көмек көрсеткен жөн. Жер сілкінгенде дабыл жүйесі қай кезде қағылады? Төтенше жағдайлар мамандарының айтуынша, сиреналық және дауыс зорайтқыш құрылғылар зілзала қуаты 5,5 балға жеткендеске қосылады. Сондай-ақ халықты жаппай қатер туралы СМС арқылы ақпараттандыру осы кезде жүзеге асырылады. Бүгінгі жер сілкінісі кезінде не себепті дабыл қағылмады деген сауалға төтеншеліктер дүмпудің күші тиісті деңгейде болмағанын алға тартып отыр. Елде жеке тұлғалардың банкроттығы туралы ақпараттық жүйе іске қосылды. Енді кез келген адам қолдау жүйесі арқылы статистикалық деректерді нақты уақытта көре алады. Мамандар әзірге соттан тыс банкроттық рәсіміне сұраныс барын айтады. Банктер мен микроқаржы ұйымдар алдында берешегі көп мұндай тұлғалардан 131,300 өтініш түскен. Оның 6,500-нан астамы мемлекеттік кірістер органдарына қаралып жатыр. Елде соттан тыс банкрот деп танылғандардың саны 18,000-ға жуықтады. Олардың қарызы 41 миллиард теңге шамасында. Азаматтар банкроттықты сот арқылы және қарыздарды бөліп төлеу арқылы да рәсімдей алады. Ал тиісті өтінішті электронды үкімет порталы сондай-ақ е-салық, азамат немесе егов мобильді қосымшасы арқылы бере алады. Жүйе 24 мемлекеттік орган мен ұйымның деректер базасы арқылы өтініш беру және өтініш берушінің кіру критерийлеріне сәйкестігін автоматты түрде тексеру мүмкіндігін қамтамасыз етеді. Өтініш беруші өтініштің статусы мен уәкілетті органның шешімін осы жүйеде кере алатындығы назар аударғым келеді. Сондай-ақ бас тарту себебін және ол бойынша тиісті органдар ұсынатын ақпаратты көреді. Бұл болашақта оның деректерді түзету үшін сол немесе басқа да органға хабарласу үшін өте ыңғайлы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Күні бүгін орталық коммуникация алаңында борышкерлер бойынша банкроттық және азаматтардың төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімдерін жеңілдету тақырыбында брифинг өткен болатын. Енді осы борышкерлердің қарызын өндірудегі жаңа әдістері жайында толығырақ тікелей эфирде талқыласақ. Бізбен байланысты Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитеті дәрменсіз борышкерлер мен жұмыс басқармасы басшысының орынбасары қандылда Балғын Серікқызы шығып отыр. Балғын Серікқызы, қайырлы күн. Сәлеметсіздерме? Бірден сұраққа көшсек, борышкерлер мен жұмыс жасауда қандай жаңа әдістер енгізілуде? Енді жаңа әдіс болғанда осы азаматтардың төлем қабілетін қалпына келтіру және азаматтардың банкроттығы туралы заң біздің елімізге 2023 жылғы 3 наурыздан бастап қолданысқа енгізілген болатын. Осы заңды бір жыл бойы қолдану нәтижесінде заңның жетілдіру қажет жақтары анықталып, ағымдағы жылдың 19 маусымында тиісті заңнамалық түзетулерге қол қойылды. Бұл түзетулер осы заңмен көзделген 3 рәсімді жетілдіруге бағытталған болатын. Ең бастысы бірінші түзету бізде осы төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімін қолдану негіздеріне қатысты. Ендігі жерде бұл рәсімді мүлкі болмаған жағдайда, бірақ тұрақты кірісі болған жағдайда және де өзінің қарызы бойынша төлемдердің мерзімі өтпесе де бұл рәсімді қолдануға мүмкіндік бар. Екінші бізде түзету ол осы ең басты, ең сұранысқа ие рәсіміміз соттан тыс банкроттық рәсіміне қатысты болып келеді. Егер де бұл рәсімді қаржылық ұйымдар алдындағы берешек бойынша қолдануға болатын осы уақытқа дейін, ендігі жерде банктік қарыз және микрокредит беру шарттары бойынша микрокредит беру шарттары бойынша
талап ету құқығына ие барлық ұйымдар алдындағы берешектер бойынша осы рәсімді қолдануға болады. Яғни осы рәсім аясында қолдануға болатын берешектер кредиторлар санаты кеңейтілді деп айтуға болады. Сонымен қатар осы рәсімді қолдануға ЕГОВ порталы арқылы өтініш береді деп атап өткен болатынбыз. Осы өтінішті беру процесі де жеңілдетілді. Ендігі жерде өтінішті беру барысында кредиторларды қарыз сомасын көрсетуге және де осы өтінішке қандай да бір құжатты тіркеуге азаматтарымыз міндетті емес. Енді бұл өзіңіз айтпақшы, заңға енгізілетін түзетулер, яғни бұл қолданылатын әдістер қашан күшіне енеді? Бұл түзетулер күшіне енді. 16 қыркүйектен бастап азаматтарымыз осы жаңа талаптарға сай өтініштерін беріп жатыр. Және бұл жаңа әдіс тәсілдерде кішкене борышкерлердің қарызды өтеу процесін қалай жеңілдетеді? Қарызды өтеу процесінен бұрын бұл қарыздан, қарыз ауыртпалығынан босауға, босатуға яғни. Иә, босатуға, дейсіз ғой, қарыздан құтылуға жағы әдістерді кеңейтеді. Яғни егер бұдан бұрын жаңа төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімін қолдану тиімді болмаса, ол әжептеуір жаңағыдай кедергілер тудыратын болса, енді бүгінгі күнде бұл рәсімдердің барлығын қолдану жеңілдетіліп отыр. Яғни жаңағы азаматтарымызға берілген мүмкіндіктер кеңейтіліп отыр. Енді мұндай жағдайларға тап болған адамдар, яғни енді өзінің бір белгілі бір себептерге байланысты осындай банкроттық жариялауға мәжбүр болып отырған жандар ғой енді. Оларға қойылатын өзіндік талаптар болады, иә? Қандай жағдайда банкроттық жарияланады, қандай жағдайда бұл әдістерді олар қолдана алады деген. Иә, сонымен бірге енді осындай қарызын өтей алмаған жаңағыдай банкроттық жариялаған азаматтарға тағы да бір қандай қосымша шаралар қолданылады ма? Мысалы, банкроттық рәсімін қолдану үшін ол азамат 12 ай бойы, яғни 1 жыл бойы өзінің қарызы бойынша ешқандай төлемдер жүргізе алмауы керек болатын. Бұл ең басты талап. Және банкроттық рәсімін енді қолдануға, осы заң қолданысқа енгізілгенде көп азаматтар талпыныс жасады. Себебі ол азаматтар бұл банкроттық рәсімінің салдарын жетік біле бермеді. Банкроттық рәсімін қолданған азамат бұдан кейін 5 жыл бойы ешқандай несиені ала алмайды. Соның ішінде ипотека дейді ғой, ипотеканы, яғни үй алу бойынша да ешқандай несиелерді рәсімдей алмайтын болады. Сондықтан негізі банкроттық рәсімін қолдануға шамалы ойланып, шамалы талдау жасап барып келу дұрыс деп есептейміз. Жақсы. Иә, жаңа алда жоғарыда мынадай ақпаратпен бөліскенбіз. Яғни елде соттан тыс банкрот деп танылғандардың саны 18 мыңға жуықтаған екен, иә? Олардың қарызы 41 миллиард теңге шамасында дейді. Енді дәл қазір мұндай әдіс тәсілдер қаралғаннан кейін, яғни бұндай тәсілдерге, әдістерге жүгінетіндердің саны көбейетіні сөзсіз. Яғни бұл еліміздің экономикасына өзінің бір кері әсерін тигізбей ме деген бір сұрақ туындап отыр. Бұған не дейсіз? Соттан тыс банкроттық рәсімін жаңа атап өткендей, банктер микроқаржы ұйымдары алдындағы қарыздар бойынша қолдануға болады. Атап өтсек, банктер мысалы осы несиелерді беру кезінде тиісті тәуекелдерді есептеп, осы несиені беру кезінде жаңағы пайыздары бәрі болады ғой, солардың ішіне өздерінің тәуекелдерін отырғызған. Сондықтан, мысалы жаңағындай, қаржы секторына, қаржы ұйымдарына
банкроттықтан қандай да бір нұқсан, қандай да бір жаңдай негативті бір кер әсері болмайды. Жағымсыз, иә, кер әсерге бұл банкроттықпен келмейді. Себебі банкроттыққа атап өткендей 12 ай бойы төлем жасамаған азаматтар келіп отыр. Яғни олардың төлемге қабілетсіздігі осы банкроттыққа келмей тұрып, бұдан бұрын бір жыл бұрын тұрған, бір жыл бұрын олар өздерінің қарызын өте алмайтын жағдайға түскен. Сондықтан бұл осы банкроттық институтымен осындай экономикаға кері әсер әкеледі деген ол ұғым дұрыс емес. Сонымен қатар атап өтетініміз, бұл институт біздің елімізде ғана енгізілген институт емес. Былай айтқанда, көптеген дамыған елдерде де, көптеген ТМД елдерінде де бұл рәсім бұрыннан енгізілген. Біз енді сол әлемдік тәжірибеге сәйкес осы рәсімді біз де енгізіп отырмыз. Және бұл бүгінгі қоғамның енді талабы деп айтуға болады. Жақсы, яғни бұл енді 16 қыркүйектен бастап күшіне енген әдіс тәсілдер өзінің бір оң әсерін тигізеді. Жақсы жетістіктерге әкеледі деген ойдамыз, үміттеміз. Олай болса, бізбен дәл қазір тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитеті дәрменсіз борышкерлермен жұмыс басқармасы басшысының орынбасары Қандылда Балғын Серікқызы болатын. Балғын ханым, сізге көп рахмет. Сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін ақшта жергілікті уақыт бойынша таңғы 6:00 мен 9:00 аралығында сайлау учаскелері ашылды. Әртүрлі уақыт белдеуіне сәйкес кей штаттарда 11:00 мен 16:00 аралығында жұмысқа кіріскен. Ал президенттік доданың нәтижесін ауытқымала 7 штаттағы таңдаушылар шешеді. Сонымен Алпауыт елдің алдағы 4 жылда көшбасшысы кім болады? Сайлау нәтижелері қалай, қашан белгілі болады? Сауалдарға тілшіміз Әсия Нұрлыбаева жауап іздеп көрді. Әлем көз тіккен Америкадағы сайлау күні де келіп жетті. Бұған дейін 70 миллионнан астам америкалық мерзімінен бұрын дауыс берсе, бүгін халықтың басым бөлігі алдағы 4 жылдағы ақыштың көшбасшысын таңдайды. Бірақ тұрғындардың көбі өз үміткеріне дауыс бергенімен кандидат жеңіске жетпеуі мүмкін. Өйткені сайлау тағдырын 7 ауытқымалы штаттардағы таңдаушылар шешеді. Негізгі штаттарға Пенсильвания, Солтүстік Каролина, Джорджия, Мичиган, Аризона, Висконсин және Невада жатады. Сайлауда басым түсу үшін кандидат 538 таңдаушының кемінде 270 дауысын жинауы керек. Бұл штаттардағы сайлау учаскелері шығыс уақыты бойынша кешкі 7-ден 10-ға дейін жабылады. Ал дауыс санау бірнеше сағаттан соң басталады. Бұл процесс тіпті бірнеше күнге созылуы мүмкін. CNN мәліметіне сәйкес науқан нәтижесі сәрсенбіден кейін ғана белгілі болады. Әдетте дауыс саны Джорджия штатында бірінші болып жарияланады. Мұнан соң нәтижені хабарлау Солтүстік Каролинада таң ауа сағат 4-те белгілі болады. Ал Невадада дауыс саны бірнеше күннен кейін анықталады. Мұнан соң Пенсильвания, Мичиганда нәтиже шығады. Ақырғы штат Висконсин. Бұл штатта сайлау учаскелерінің қызметкерлері науқанға дейін бюллетен өңдеуді бастай алмайды. Кейінгі бірнеше күнде қос үміткер Камала Харрис пен Дональд Трамп әр дауыс маңызды саналатын негізгі ауытқымалы штаттарда халықпен кездесіп жүр. Камала Солтүстік Каролинада халықпен кездесуінде жергілікті жұртқа үйіп төгіп уәде беріп, өзін барынша қолдауға шақырды. Мен президент атанған күннен бастап әрқайсыңыз менің назарымда боласыздар. Мен 100 миллионнан астам америкалыққа салық жеңілдіктерін ұсынам. Азық-түлік бағасын корпоративті көтеруге тыйым салып, баспаналы мүмкіндігін арттырам. Ал Трамп болса, Невададағы кездесуде халыққа құлақ қағыс қылып қолдау көрсетуін сұрады. Осылайша ол испан тілді тұрғындардың да басым дауысына ие болуды көздеп отыр. Мен 50 штатта жеңіске жеттім. Ойлаңызшы, бір емес, бақанды 50 штат іле шала ағы басшысы болып тағайындалдым. Мұнан кейін екінші рет тағы жеңдік. Енді осы қадамды үшінші рет жасауға тура келеді. Бірақ мұны мен жалғыз емес, бәріміз бірге жасаймыз. Бұл Америка тарихындағы ең маңызды оқиға болады. Осылай болатынына кәміл сенем. 538 ұлттық сауалнама жүйесінің мәліметі бойынша Харрис Трамптан сәл озық тұр. Дегенмен Трамп та кей штаттарда басым дауысқа ие. Ал қай үміткердің бағы жанатыны бүгінгі сайлаудан кейін белгілі болады. Әсия Нұрлыбаева, 24 KZ.
Ақш билігі қауіпсіздік шараларын барынша күшейтіп жатыр. Ғимараттардың шатырына мергендер жайғасқан. Сайлау учаскелеріне дабыл батырмасы орнатылды. Сондай-ақ төңіректі барлауға дрондар тартылған. Вашингтон мен Невадада ұлттық ұлан сарбаздары күзетте жүр. Вашингтон пост басылымының жазуынша билік бұрынғы сайлауларда болған тәртіпсіздіктерден сабақ алған. 4 жыл бұрынғы саяси науқанда Дональд Трамп нәтиже бұрмаланды деп жеңілген мойындамаған еді. Бұл Америка қоғамында жік тудырып, ақыры 2021 жылдың 6 қаңтарында Конгресс сайлаудың ресми қорытындысын жариялағалы жатқанда Трамптың жақтаушылар Капитолий ғимаратына басып кірді. Қақтығыстан 6 адам көз жұмып, 140 полицей жараланған болатын. Солтүстік Корея Жапон теңізі жаққа жақын қашықтықтағы бірнеше баллистикалық зымыран атты. Олардың жетеуінің ұшу биіктігі 100, ал ұзындығы 400 шақырымға жуықтаған. Бұл туралы Жапония мен Оңтүстік Кореяның қорғаныс министрліктері мәлімдеді. Олар Солтүстік Кореяның аймаққа және тұтастай әлемге қауіп төндіргенін айтады. Естеріңізге сала кетейік, осыдан бірнеше күн бұрын Солтүстік Корея және құрлықаралық класс 10-19 баллистикалық зымыранын сынақтан өткізген болатын. Қарағандылық оқушылар экологиялық байқауға қатысып, бір айдың ішінде 3,5 тонна макулатура мен 500 келіден аста пластик жинады. Қалдықтар қоқыс өңдеу зауытына тапсырылды. Қоршаған ортаны қорғау арналған шара «Таза Қазақстан» бағдарламасы аясында ұйымдастырылған. Байқауға қаладағы 30-дан астам мектептің оқушылары қатысты. Экологтар балаларға тұрмыстық қалдықтарды ретке бөліп, жинаудың қажеттілігін және тұрғылықты жерді таза ұстаудың маңызын түсіндірді. 42 айынан бастап түрлі қоқыстарды сұрыптап алу басталды. Мысалы, қағазды көп тастай берсек, сосын жаңа қағазды шығарғанда ағаштарды кесіп, оларды құртады. Жарысқа 5000-нан астам оқушы қатысты. Оларға экологтар қоршаған ортаны қорғау жөніндегі интерактивті сабақтар өткізді. Мұндай іс-шаралар жас ұрпақты табиғатқа жанашыр етіп тәрбиелеуге ықпал етеді, дейді жобаның үйлестірушісі Әлия Ескендірова. Дети знают, что в қала мен жақын аудандарда макулатура мен пластикті ақшаға қабылдайтын орындар бар. Олардың жұмысы жөнде балаларға жан жақты түсіндірілді. Оқушылар жиналған ақшаны қайырымдылыққа жұмсамақ. Оқушылар экологиялық жоба аясында 3,5 тонна макулатура мен 500 келіден астам пластик жинады. Қалдықтар Қарағандыдағы қоқыс өңдеу зауытына тапсырылды. Осы жерден шикізат қайта кәдеге жаратылады. Экологияға қарасаң, жаңағы қажеге қарайсың, күжді қоқыс жатады. Балалар жинаған, мен ойлаймын, маңызды болып тұр қазіргі уақытта. Сеткалар орнатқанбыз. Арнайлы. Бұл сетканың ішінде үстінде кәдімгідей жазылып тұр. Осы жерге пластик салу керек, картон салу керек. Бала келген кезде жаңағыдай суретке қарап өзі не қалайды соны сала алады. Қазіргі байқауға қатысқан командалардың жұмысы сарапталып жатыр. Жеңімпаздар 13 қарашада марапатталады. Руслан Нұрланұлы, Сайран Аханбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды, 24 кезет. Қазақстандық жас ғалымдар сүт безінің қатерлі ісігін емдеу әдісін ойлап тапты. Олар бактерия терапиясын қолдануды ұсынып отыр. Назарбаев университеті студенттерінің бұл жобасы Парижде өткен халықаралық байқауда үздік атанды. Жас ғалымдармен жүздесіп қайтқан тілшіміздің бейнематериалына зер салайық. Әлемде сүт безінің қатерлі ісігіне шалдыққандар көбейіп барады. Обыр диагнозының 21% дәл осы дертке тиесілі. Қазақстандық студенттер бұл ауруды емдеудің жаңа әдісін әзірлеуге бір жылға жуық уақыт жұмсаған. Нәтижесінде гидрогелдің көмегімен тың жоба дайындап шықты. Мысалы, екі папка дейік, компьютердағы. Сол жақтан бір файлды екінші папкаға копируй дейміз. Қатерлі ісікті өлтіретін нәруіздің несін, ДНК-сын саламыз, және сол ДНК бойынша біздің бактерия сол дәріні жасай береді. Және оны сыртқа шығарады, сол дәрі әрі қарай сүт безінің қатерлі ісігін өлтіре береді. Гидрогелді қолданамыз. Неге? Себебі гидрогел барлық бактерияны ұстап алады, және бактерия ешқайда қозғалмайды. Дәрігерлер қатерлі ісікті химия және радиотерапия әдістері арқылы емдейді. Дегенмен оның адам денсаулығына кері әсері де бар. Ал студенттер дайындаған жоба мұндай зиянды тұстарды әлдеқайда сейілтеді, дейді ғалымдар. Значит, самая интересная проблема. Жас ғалымдар препараттың ағзаға жайылып кетпей, қатерлі ісік жасушаларына тікелей жетуін қамтамасыз еткісі келді. Екіншіден, препараттың ісік жасушаларымен толық әрекеттесуін қамтуды көздеді. Олардың бұл бастамасы халықаралық зерттеушілердің оң бағасын алып отыр. Алайда бұл әдісті қолданысқа енгізу тым ерте. Ғалымдардың айтуынша, клиникалық зерттеу алдында тағы талдау жасалып, кейін жануарлар арқылы сынақтан өткізілуі тиіс. Париж төрінде өткен халықаралық байқауда қазақстандық студенттердің жобасы үздік атанды. Сонымен қатар, жас ғалымдарымыздың зертханалық ерітінділер дайындайтын құрылғысы үшін үздік құрал-жабдық жүлдесі де берілді.
Еркебас Мадияров, Абдулхамид Бүлікбаев, 24 кезет. 5-ші қараша әскери барлаушылар күні. Олардың қызметі мен жасаған ерлігі көп жағдайда айтыла бермейді. Бұл мемлекеттік құпия. Себебі барлаушылардың әр тапсырмасы үлкен тәуекелге, қауіп қатерге толы. Толығырақ Мерей Қанапияның материалынан көрейік. Көрмей бар көру, өлмей келу. Бұл қазақстандық барлаушылардың басты ұстанымы. Олар қандай жағдай болмасын құпия деректер мен құжаттарды жинап, өз жағына толыққанды ақпарат жеткізу керек. Бүгінде отандық барлаушылар еліміздің ішкі, сыртқы және қорған саласында белсенді қызмет етіп жатыр. Тіпті Қазақстанда тентіп келгендерге де қарсы барлау қызметі бар. Барлау ротасының мақсаты жаңағы командирлердің қарсыластың, ең бірінші қарсыластың жаңағы мәліметін жинап, олардың қару-жарақ қандай қамтамасыз етілген және олар немен саймандалған, қай жерде орналасқан бәрін біз мағлұмат жинаймыз да, өзіміздің командирлерге сол туралы мәлімет береміз. Соған орай біздің командирлер өзінің шешімін және өзінің сарбаздарын соған қарай күштерін қамтиды да, сол арқылы шешім шығаралады. Барлаушыларда қыз, жаз, күн, түн деген ұғым жоқ. Олар жылдың қай мезгілі болмасын кез келген табиғи ортаға бейімделіп тапсырма орындай алады. Сондықтан қатар қарапайым сарбаздармен емес, кәсіби тұрғыда шыңдалған келісімшарт қызметкерлермен толығады. Барлау ротасында қызмет жасағаны 5 жылдан аса уақыт өтті. Барлау ротасында критерияларды қабылдау бірінші физикалық тұрғыда мықты болу керек, және психологиялық тұрғыда мықты болу керек, және де барлау ротасының әрбір әскери қызметшісі тез арада шешім қабылдай білетін адамдардан жинақталған. Ел арасында қызметін жасырып, мамандығы туралы тіс жармайтын жігіттердің түрін көрсетіп, аты жөнінде жариялауға болмайды. Себеп біреу, тыныш жүріп, талай шаруа тыңдыратын барлаушыларға мемлекеттік деңгейде тапсырма беріледі. Жаман ой жағынан қазіргі әлемде болып жатқан қақтығыстарға қарай, солардың кемшіліктерін жақсы жағынан қарап, өзімізге керектілерін әрқашан өзімізге алып, алып отырмыз. Қазіргі кезеңде өте жақсы ширек қолданып жатқан ол дрондар, ұшқышсыз ұшатын аппараттар. Сол жағында да жаттығулар өте жақсы дайындалып жатыр. Жауынгердің ұшқышсыз басқарылатын аппараттарға тоқталғаны тегін емес. Қазіргі дамыған заманда барлаудың технологиялық әдістері көп қолданылады. Соның бірі қарсыластың аумағын әуеден дрондар арқылы бақылау. Яғни құрылғы арқылы барлаушының басын қауіпке тікпей, өмірін сақтап қалуға болады. Яғни дрон камикадзе, дрон барлаушы объектілерді тексеретін. Осы очки арқылы бізді FPV очки арқылы кигізіп сабақ жүргіземіз. Дрон бар кезде адам өмірі қалып қалуы оңай. Яғни дрон арқылы біз дрон FPV очки камикадзе арқылы біз дейтін 3 километр немесе 4 километр жердегі объектілерді көре аламыз. Және сол жердегі объектіміз жарады, яғни камикадзе арқылы. Осылайша қорғаныс пен қауіпсіздік саласын барлаушыларсыз елестету мүмкін емес. Олардың қалтқысыз қызмет арқылы тұтас әскердің кезекті қадамы анықталып, маңызды шешім қабылданады. Мерей Қанапия, 24 кезет. Ақмола облысында автокөлік жолдары қысқа дайын. Қазір жергілікті коммуналдық мекемелер өз жұмысын бастады. Өңірдегі 8000 шақырым жолда қыста қардан тазарту үшін 1300 техника жұмылдырылған. Ал жұмыстарына салғырт қараған коммуналдық мекемелер жауапкершілікке тартылады. Тақырыпты аймақтағы әріптесім Абзал Балтабаев тарқатады. Қарлы боран, көктайға қалыңдар. Бұл қысық атты Ақмола облысында жиі кездесетін құбылыс. Салдарынан аймақтағы жолдар жиі жабылады. Жалпы облыс аумағынан 2000 шақырымнан астам республикалық және 5500 шақырымға жоқ облыстық маңыздағы күре жол өтеді. Жауаптылардың сөзінше, биыл тек республикалық маңыздағы тас жолдардың өзіне 305 техника қызмет көрсетеді. Яғни асфальтты қар мен мұздан тазалайды. Заготовлено отсева песка. Қазіргі уақытта 20000 тоннаға жуық құм, 1346 тонна тұз және 700 тонна химиялық реагенттер дайындалды. Ауа райына байланысты жолдарды патрульдеу жұмыстары жүргізіледі. Коммуналдық мекемелер республикалық және облыстық маңыздағы жолдарға баса көңіл бөледі. Ал жергілікті жолдар назардан тыс қалады. Сондықтан сала мамандары биыл осы олқылықтың алдын алып жатыр. Қазір өңір жолдарына жауапты 840 техника дайындалып, 150 тонна жанар жағармай бөлінді. 13-го года я здесь работаю. Мен 2013 жылдан бастап істеймін. Бұл жолды 5 саусағымдай жақсы білем. Қысқы уақытта қар тұратын өткелдер істеймін, жолды қардан тазартамын. Дауыл боран кезінде тәулік бойы жұмыс істеуге тура келеді. Жолдың тазалығы қауіпсіздік кепілі. Десе де жүргізушілерге де үлкен жауапкершілік жүктеледі. Өйткені дауылды күндері жолға шығып, ескертуді елемейтіндер көп. Біріншіден әр жүргізуші өз жолға шыққан кезде бірінші өз басына қауіп төндірмеу керек, дейді.
Одан кейін жанындағы адамдарға да қауіп төндірмеу керек. Жай жүру керек. Әртүрлі жағдайлар болар. Бір кездерде жаңағы ауа райының қатты көктайғақ болуына байланысты жол жабылып қалатын кездер болады. Ал полицейлер жолдағы қауіпсіздікпен қатар оның дер кезінде тазалануын назарда ұстайды. Тәртіп сақшылары тіпті техникаларды тексеріп жұмысына салғырт қарағандарды жазалайды. Мәселен, жыл басынан бері 240-ға жуық лауазымды тұлға жауапкершілікке тартылды. На постоянной основе проводится. Автожолдарды тексеру тұрақты негізде жүргізіледі. Бұзушылықтар анықталған жағдайда оны жою үшін жол ұйымдарына дереу жіберіледі. Ал кемшіліктер бойынша жүргізілген тексеру қорытындысы облыс әкімдігіне, сондай-ақ жол ұйымдарының басшыларына ұсынымдар жолда. Дегенмен мамандар қыстыгүні жолда өте абай болуға шақырады. Әсіресе дабылды ескертулерді ескеру өте маңызды. Себебі алдын алу шаралары жасалғанмен кейде табиғаттың тосын мінезіне ешкім төтеп бере алмай қалуы мүмкін. Тек өткен жылдың өзінде өңірде қар құрсауында қалған 1000-нен аса адам құтқарылды. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезет. Шығыс Қазақстан облысында «Таза Қазақстан» акциясы жалғасып жатыр. Экологиялық шараға жол тазалығы мен сапасына жауапты мамандар да белсене атсалысуда. Олар алдымен тарихи ескерткіш маңайларын тазалап шықты. Сонымен қатар жол қызметкерлері автотрасса бойына шығып, көлік жүргізушілеріне эко-пакеттер таратты. Өткені жолдың екі шеті көлік терезесінен лақтырылған қажетсіз заттарға толып жатады. Соны күн сайын бар болғаны 55 адам өз қолымен жинайды. Сондықтан мамандар жүргізушілерді әдепті әдетке үндеп, табиғатқа жанашырлықпен қарауға шақырды. Көлік жүргізушіге бұл өте ұнап қалды. Бірнеше пакет сұраған жүргізушілер бар. Көбінесе осы республика маңызы бар тас жолдарда жүрген жүргізушілер автомашинаның әйнегінен бүтілкі, қағаз, мешок болсын, сондайларды лақтырып жатады. Оның біздің филиал жұмысшылары қолмен бәрін жинайды. Талдықорғанда «Таза Қазақстан» акциясымен 200 түп ағаш көшеті егілді. Игі шараға қалалық мекеме қызметкерлері мен қоғам белсенділері қатысты. Олар жағажай маңын абаттандырып, көпшілік тынығатын орынның жасыл желекпен көмкерілуіне өз үлесін қосты. Айта кетейік, бұған дейін жаңадан салынған орталық бассейн ауласына қылқан жапырақты ағаш отырғызған еді. Жалпы ұлттық экологиялық акциясы басталғалы Талды шаһарда 2000-ға жуық көшет егілді, деді қала әкімінің орынбасары. Жыл соңына толыққанда 8500 ағаш отырғызып, жалпы биыл қорытынды 10000 ағашқа жеткізуіміз жоспарымызда бар. Диагностика бойынша отандық Селебра АИ стартапы Шанхайдағы көрмеде таныстырылды. Компьютерлік томография бойынша инсульт белгілерін анықтау үшін инновациялық шешімдер әзірлейтін қазақстандық Селебра АИ компаниясы шетелдік нарықта да қызметін кеңейтіп жатыр. Қазақстандағы 47 инсульт орталығында бағдарламалық қамтамасыз етуді 700-ден астам нейрохирург пен невропатолог белсенді пайдаланады. Технология Өзбекстан мен Сауд Арабиясының ауруханаларында енгізілген. Китайский рынок нам очень интересен, это топовый рынок. Қытай біз үшін стратегиялық маңызды нарық. Біз мұнда жергілікті компаниялармен танысуға, өнімімізді көрсетуге әрі ынтымақтастық мүмкіндіктерін талқылауға келдік. Қытай технологияларды әзірлеу саласында көш бастап тұр. Сол себепті біз мұнда тәжірибе алмасып, бизнесіміздің көкжиегін кеңейте алатынымызға сенімдіміз. Осы оққа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық. 24 кезет арнасы қосулы болсын әрдайым.